안녕하세요. 쓰리맨 브리게 로스 위너 라인 부근 비제 진우맨 아바타르카 위너 도는 옌 을켄 스타시 우체스니게 자니제 топтагы хёң болуп табылады. Егер сіздер бірінші рет оны көріп тұрсаңыздар, ол Макнеге ұқсайтын. Неге ұқсайды? Мен де басында оны Макне деп ойлағам, бірақ былай болып шықты. Топтағы ең үлкен хёңдардың бірі болып шықты. Сондықтан да таңғалмаңыздар. Топтағы ангел, олени глаза дейді ғой. Бүкіл айтатындай көздері өте әдемі. Және бұл хёң бізде өте мейірімді болып келеді, ұрыс іздемейтін, және де бәріне иә жарайды, былай істей салайық, сөйте салайық, сөйтейік деген сияқты мембрлармен келісіп сөйтіп тұратын хёң, және де одан да позитив күтуге болады. Күлгені, сөйлегені бәрі де өте сүйкімді хёң болып табылады мен үшін. Бүгін де біз онымен апа жасаймыз. Қазір бұл аватарка өте нормально мен үшін кішкене әдемі шықты деп ойлаймын, бірақ мен оны қайта қайта көре берген соң маған әдемі емес сияқты көрінеді. Сондай чувство, как всегда, мен аватарканы істеймін, ол басында маған әдемі болып көрінеді, одан кейін мен оған үйреніп кеткеннен кейін ба мен үшін әдемі емес сияқты болып тұрады. Или маған ғана солай ма, мүмкін де маған ғана солай болуы да мүмкін. Кіне бастайық. 너의 어깨 자국처럼 굳어버리는 수제봉 한편의 영화처럼 사랑해도 열린 결말은 싫어 그 주인공들처럼 울고 불며 질척되기 싫어 우리 땅 약속해 난 친구는 못해 сіздер білесіздер, мен ең бірінші фотоны жүгіртпей көрсетемін, ал екінші фотоны жүгірте саламын, өйткені барлық фотоны біз көріп отыра алмаймыз қалай қиғанымызды. Бүкіл фотоны көрсете алмаймын сізге қалай қиып отыратынымды. Мен бірінші осы суретті қидым, одан кейін ойладым, осы суретті қолданамын деп ойладым, бірақ бұл сурет қалған үш суреттермен сәйкес келмегендіктен мен оны қолданған жоқпын. Айтатын ғой, болады сондай кездер, кейде 4-5 суретті қиясыздар и сол қиғандардың арасынан тек екеуі немесе үшеуі ғана келуі мүмкін, немесе 5-6 сурет қиғанда соның 4-еуі ғана келуі мүмкін. Сондай да болуы да мүмкін, бірақ оған уақытта біраз кетеді бүкіл суреттерді қиғанға, бірақ олар қолданылмай қалады. Сондай кездер де болады. Олай қолданылмай қалмас үшін де біраз ойланып істеу керек басында. Общий түсін тауып, общий дизайн тапқанша оған бізге де тағы біраз уақыт керек болады. Және бұл жерде 4 фотоны қидым, оның тек 3-ші ғана қолданылды. Осы сурет қара бас киім мен киімі де кішкене темный болғандықтан, мен ашық түстерге сәйкес келмейтін болғандықтан мен оны апаға қолдана алмадым. Осы жақында Джину соло дебют жасаған болатын. Негізі соло дебюті алдыңғы уақыттарда белгіленген болатын. Уиноның Миллинс камбегінен кейін Джинудың соласы болады деген. А, негізі жоқ, олай айтқан жоқ, олар Джину соло дебютті дайындап жатыр деді, Синхунды да дайындап жатыр деді, бірақ датасы туралы ештеңе айтқан жоқ. Значит, ол Миллинс камбегінен кейін болу керек болатын.
бірақ ол осы жақында ғана шықты, бірақ мен қуанам хотя бы шыққанына, дебют, соло дебют жасағанына қуандым. И басқа да мембрлардың соло дебютын күтем, еткені білесіздер, ең бірінші соло дебют Сыньюнда болды, одан кейін Миноуда болды, ал қалған екі участниктарда болмаған еді, енді Джинуда болды, Сынхунды күтеміз асыға-асыға. Осы айдың соңына қарай Ким Джинудың туылған күн екен. Соған мен де ойлап отырмын, сол дебютындағы фототизерлермен жасайын ба деп, можно тоже сделать. Көре жатармыз, оны уақыт біледі, менің жылқаулығым біледі. Ол жағын көреміз, мен тұрсып көретін боламын. Басқа да камбэк жасаған, дебют жасаған топтарды қараймын, егер маған фототизер наса, тоже солармен аватарка жасайым. Деген ой бар. Ақшыл түсті фотолардың ең қиындығы осы болып табылады. Кейбір жер қиыл қалады, кейбір жер қиылмай қалады. Белгілеген кезде бүкіл жер белгіленбей қалатын кездерде болады. Сондай қиындықтары болады. Және де кейбір жерін біз қолмен, лассомен, премиолинейн лассомен белгілеп алып, оны өзіміз қиып алуымыз керек болатын кездерде болады. Ол да қиған кезде әртүрлі моменттерді еске алғандырыз. Және де тағы да әртүрлі методтар бар қиуға, және бұл әртүрлі методпен істеуге болады деп айтқым келеді. What's that an anger? Young wire tongue and tongue and I need chip and each in what it bang it mood and then more than that the pun sang I get that kumum got to get a young say Sago do man and day Chamu Jana need it all тағдай жаңа бірінші суретті қидық және екінші суретті қидық. Қазір оны қойып көріп жатырмыз. Қай сурет аватаркаға сәйкес келеді, сол суретті сіздердің ойларыңыз бойынша және сол суретті қойып істеулеріңізге де болады. Главное түске қарап, главное алдыңғы қандай сурет тұр, түсі қалай сәйкес келе ма келмей ме соны көру және ары қарай басқа да суреттерді қойып көру. Бірінші сурет бірінші аватарканың несін жасаласыздар, үлгісін, то есть идеясын, примерно главный тұратын суреті и фигуралар, какой-то бірдеңелер, не қолдансаңыздар да соны қолданасыздар. Одан кейін екінші шақ суретті қию, қолданғыңыз келетін суреттерді қиып аласыз, қолданғыңыз келетін суреттерді қиып алып, оларды дайындап қойып, одан кейін бірақ ойланып, қойып көрге болады. Мысалы, төрт сурет қисаңыз, төрт суреттің қайсы миниатюраға сай келеді. Қайсысын ойыңызша өте әдемі, соны қойып көресіз, одан кейін қалғандарын фонмен, қалған фотолармен фонды әзірлеуге болады. Қалған фотоларды қойып болғаннан кейін фонды істеуге болады, немесе фонды істеп алып, ана суреттерді қоюға болады, бірақ негізі бірінші адамды сол фонға қойып алып, қиылған суреттерді өздеріңіздің ойларыңызша, одан кейін фонды ойластырған дұрыс деп ойлаймын, одан кейін на ходу все нормально болады. То есть сіздердің фантазияларыңызға байланысты, сіздердің ойларыңызға байланысты. Кейде иногда болады, бәрі бір сағаттың ішінде. Менде примерно, егер идея басымда тұрса, мен бір сағаттың ішінде бітірем. Ал егер болмаса, мен оны кейде 4-5 сағат отырам, немесе келесі күнге қалдырам. Келесі күнде бір 1-2 сағат па, свежий баспен істеген кезде тоже нормально болады. Менде бір аватарка болды, менде вообще шықпай қойды, түк істей алмай қойған кезде. Менде кризис болды сол кезде, ол аватаркада вообще түк те істей алмай қойдым. Или фототизер сондай болды ма, или мен дұрыс фото таңдамадым ба,
ол Чендлернің сөреті болған анау иностранный немен NCT Dream не істеген кезде сингл шығарды ма, альбом шығарды ма, сингл шығарды ғой деймін, сол кезде қолданған кезде менде не получилось, это вообще одан кейін менде мүлдем желанием қашып кетті, енді қайттан во вкус начинаю кіріп, енді қайттан істей бастап атырмын, енді осы темпті жоғалтпау керек. Осындай совет беремін. Аватаркаға Rosie Ground деп жазам. Rosie Ground деп жазам. Сол кезде ол негізі ол аттың орнына өзім негім жазам. Сол аттың орнына негізі сіздердің группаларыңыздың атауы тұру керек. Негізі бұл аватарка болғандықтан және обложкамен болғандықтан сіздердің топтарыңыздың аты тұру керек. Сол менің негімнің орнында. Бірақ ешкім бұл аватарканы алмаса, мен өзі кімнің тобының атын қоям, кімнің тобына осы аватарканы қоям дей. Сондықтан да это мимолетный, простой аватарка болып қалуда мүмкін екен қазір. Виноны почти онша ешкім стейне тетпейтін сияқты бізде. Мен еткені бірақ инсоны ғана көрдім, менімен сөйлескен инстада. Атак, или мен оларды кездестірмей жүрім ба? Бірақ Вино жаман топ емес, пожалуйста, полюбите их. Көп махаббаттарыңызды оларға жолдаңыздар. Олардың кішкене қорқатыным бар әрине, бірақ бәрі жақсы болса екен деймін. Популярность, олардың еңбектері ақталып, олар одан да әрі көтерілгенін қалаймын. Негізі әр топ сондайға лайық, әр... Олар өте ауыр жұмыс дейді. Надеюсь, олардың еңбектері бағаланады. Файтинг! Yeah.
아름다운 순간들이 더 많은데 Мен всегда айтам, егер аватарка дайын болса, обложка дайын деп, бәрін обложканың размерімен документ құрып аламыз, 1594-400, одан кейін оған обложкаға аватаркадан көшіріп алып, қоя саламыз, қалаған фотоларыңыз, қалаған, ана жерде бәрі қиылып ұжы дайындыр, не главный фотоны қойсаңыздар да олады, өзіңіз білесіздер, қалаған фотоны қойып, сосын арт жақтан фонын копировать етіп қоясыздар, қалған... цветовой тон, насыщенность, кривые, тағы бірдеңелер, солардың бәрін көшіріп қойға болады. Тек размері обложкамен сәйкес келсе ғана болды, барлығы жақсы болады. Окей. Осымен мен аяқтаймын, бізде аватарка уже дайын, менімен бірге болғандарыңызға және мен тыңдағандарыңызға рахмет, біздің жину және уиноға көп махаббаттарыңызды, мани-мани-мани сараң, бұтак теремней да, рахмет, сау болыңыздар. Yeppottora Jigeum jigganeun saebyeok 3시 넌 내게 답장 하나 없지 우리가 별 관계는 아니지만 그냥 네 생각이 나서 넌 늘 폰을 달고 있잖아 항상 내게 답장 하나 없잖아 항상 눈을 감고 잠시 상상해 네가 날 잃고 나면 넌 얼마나 그딴 건 다 집어쳐 난 내게 전화를 걸어